Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтары студияда Алмат Хамид, сурда аудармада Айгүл Жұмашқызы. Праймеризде дауыс беру жалғасып жатыр. Бүгін облыс әкімі Амандық Баталов партияішілік сайлауға қатысып жатқан үміткерлер ішінен өз таңдауын жасады. Онлайн дауыс берді. Айта кетейік, Алматы облысы бұл саяси додада белсенділігі бойынша республикада көш бастап тұр. Облыс башысы Амандық Баталов праймериз ақпараттық жүйесі арқылы онлайн дауыс берді. Бұл еліміздің болашағы үшін маңызды саяси дода екенін атап өтті. Сондықтан әр партия мүшесі үміткерлерге қолдау көрсетіп, дауыс беруге міндетті дейді. Өңірдің партия төрағасы өзіне ұнаған әрі лайықты деген кандидатурасын таңдады. Алматы облысында 81840 партия мүшесі бар. Оның 1047-сі партияішілік сайлауға қатысып жатыр. Дауыс беру бойынша Жетісу өңірі республикада көш бастап тұр. Бүгінде облыстық нұротандықтардың 80%-дан астамы өз таңдауын жасаған. Шамамен 70 мыңға жуық адам дауыс берген. Комиссия мүшелерінің ақпарынша өңірде дауыс беру процесі талапқа сәйкес жүргізілуде. Жалпы облыстағы праймериздің өту тәртібін 21 адам бақылап отыр. Санитарлық жағдайдың бәрі нормалар сақталады, оны комиссия бақылап отырады. Бұл жерде жаңағы маскасыз келіп жатса, маскілер, антисептиктер бәрі қарастырылған. Дауыс беру барысында ешқандай кемшіліктер анықталған жоқ. Өйткені бұның бәрін біз бақылап, мониторинг жасап отырмыз. Партиялық бақылау комиссиясы жұмыс жасап жатыр. Праймеризге дауыс беру науқаны бірінен басталды. Екі күн бойы онлайн жүргізілді. Үшінен бастап интернет балансы төмен елді мекендерге қағаз бюллетендері таратылды. Әр аумақтағы филиалдарға 10252 бюллетен жеткізілген. Праймериздің үшінші күні онлайн дауыс беруге мүмкіндігі жоқ партия мүшелері бүгін дәстүрлі түрде дауыс беруге қатысып жатыр. Алматы облысында 315 сайлау учаскесі болса, 228-і онлайн. Қалған 87-сі қағаз бюллетендермен дауыс беруге мүмкіндік бар. Партия мүшелерінің дауыс беруіне барлық жағдай жасалған. Сайлау учаскелерінде онлайн кабиналар қойылды. Онлайн режимдегі мобильді қосымшаны және праймериз.кз веб-порталын кеңінен түсіндіретін мамандар бар. Олар кеңесін беріп, дауыс беруді дұрыс іске асыруға көмектесуде. Бұл партияішілік сайлауға әр жетісулық жауапкершілікпен қарайды. Мен Нұр Отан мүшесі болғандықтан, әрбір Нұр Отан мүшесінің дауыс беруі міндетті деп ойлаймын. Өзім осы жерге келіп, дауысымды лайықты адамға бердім. Бұл жерде бағдарламалардың барлығы жақсы жұмыс жасауда, тез арада өзімнің дауысым қабылданды. Дауыс беру қазанның бірінде басталып, бүгін аяқталуы тиіс еді. Бірақ елдегі интернет ақауына байланысты таңдау жасау 4-ке дейін созылды. Айта кетейік, республика бойынша ертең сағат 14:00-де бұл шара тоқтатылады. Мадина Берқызы, Жаслан Шынгенже, Жетісу телеарнасы. Ұстазға тағзым. Бүгін өңірдің ең үздік мұғалімдері Талдықорғанға шақырылды. Салтанат сарайында ұстаздардың кәсіби мерекесіне арналған салтанатты шара өтті. Облыс әкімі Амандық Баталов қатысып, мұғалімдердің мерейін асырды. 20-дан аса оқытушыны марапаттады. Жас ұрпақты оқытудан асқан асылда бағалы кәсіп жоқ. Ұстаздың ұлылығы жайлы ұлы ойшыл Цицерон осылай деп кетіпті. Расымен ұстаз ұлы тұлға. Алдында кім болса да басиет, құрметпен тік тұрады. Салтанат сарайындағы дөңгелек үстелге шақырылғанның әрбірі өзісінің шебері, білім беру саласының кәсіби мамандары. Сондықтан олар өңір басшысы бас айтқан білім беру ісінің әр мәселесін жете түсініп, жетістігіне қоса қуанады. 2020 жылға білім саласын қаржыландыруға 321 миллиард теңге қаржы бөлінді. Облыс бойынша бюджеттің көлемі 760 миллиард теңге, соның көрдіңіз бе? Қаншамасы оқу саласына бөлініп отыр. Өткен жылмен салыстырғанда 119 миллиард теңгеге өсті. Биылғы оқу оңайға соқпай тұр. Онлайн соңғы қоңырау, онлайн алғашқы қоңырау. Бейтаныс бұл ұғымдар өмірімізге енді. Бәрі пандемияға байланысты. Оқыту қашықтан оқуға көшті. Қиындау дегенмен білім сапасына кедергісі жоқ. Қайта оқушылар мен ұстаздардың білімге деген құрметін еселей түсті. Жалғастыра береміз, дұрыс отырамыз, кеттік.
Алматы облысы әлеуметтік әл-ауқат қарқынды экономикасымен республикадағы озық өңір сапында. Өзге облыс тұрғындары қызға да қызғана да қарайды. Көшіп келіп жатқаны қанша. Сәйкесінше, үш ауысымда мектеп көп. Қазір саны 48, былтыр 34 еді. 33-ін салып бастаған біз. Демографиялық өсімнен үлгер алмай жатырмыз, дейді өңір басшысы. Жыл сайын 50 мыңдай жаңа нәресте өмірге келеді. Это же здорово. Целый город рождается у нас в Алматинской области. Жағдай төмен болса, бала туа ма, или болашаққа сенбесе. Алматы облысының тоже ерекшілігі, сюда все хотят приехать, здесь жить. Понимаете? И у нас внутренняя миграция очень большая. Особенно вокруг Алматы. Вокруг Алматы. Вот. Поэтому жыл сайын 44-45 не бала бірінші сыныпқа барады. И оқушылардың саны жыл сайын 20 мыңдай. Неге өсіп отырады? Келел жиында білім саласының біраз жетістігі айтылды. Санап көрейік. Соңғы 3 жылда 19 жаңа мектеп, биыл 2 жатақхана пайдалануға берілді. Тағы 2 жатақхананың құрылысы жүріп жатыр. Облыс мектептеріндегі 347 әжетхана заман талабына сай жөндеуден өтті. Әр жоба мемлекет қолдауы жұмыспен қамтудың жол картасымен іске асырылуда. Бір облысқа бір одноразово, вот, бір жағдайда 105 миллиард теңге дополнительно қосымша беру деген ондай жағдай болған жоқ. Мен неше жыл осы салада жұмыс істеп жүрім, бұндай болған жоқ. Соның арқасында біз қаншама бәрін бірігіп айтқанда 48 мың жаңа жұмыс орнына шығатырмыз. Оның 24 мыңы не? Постоянно рабочие места. Оқушыларды мектепке тасымалдауда биыл 71 жаңа автобус сатып алынды. Жергілікті бюджеттен Талдықорғанда оқушылар қоғамдық көлікте тегін жүру үшін 777 миллион теңге бөлінді. Компьютер, ноутбук, планшет, роутер сатып алуға 13 миллиард теңге қарастырылды. Білім саласында қолдаудан мұғалімдер де сырт қалған жоқ. Дипломмен ауылға бағдарламасымен ауылдық жердегі 4921 маманға көтерме жәрдемақы, 2371-не тұрғын үй сатып алу несиесі берілді. Педагог мәртебесін көтеруде ұстаздарға бар жағдай жасалуда. Деңгейлік курстан өтіп, кәсіби біліктілігін тестілеу арқылы өткен біздің 29 мыңнан астам мұғалімге де қосымша түрлі деңгейдегі төлемақылар төленіп жатыр. Жалпы біздің облысымыздың жаңағы 2020 жылдың 1 қаңтарынан бастап осы үстемақы 25% үстемақы төленіп жатыр. Оның көлемі 58 миллиардтан асады. Осындай зор мүмкіндіктер жемісі. Облыс педагогтары республикалық халықаралық байқауларда үздіктер сапынан көрініп жүр. Биыл өңірдің 4 бірдей ұстазы жүлдегер атанды. Бірі Индира Болатқызы, нөмір 24-ші IT-лицейде қазақ тілі мен әдебиет пәнінен сабақ береді. Жуырда өткен республикалық үздік педагог 2020 байқауында жеңімпаз атанды. Қомақты қаржы сертификаты мен арнайы төсбелгіні Амандыға басулы өзі табыстады. Төл мерекеміздің қарсаңында облысымыздың әкімі Амандыға басулы мерекеміздің ұлығын ұлықтап, шында да Мағжан атамыздың айтып кеткен өсиетін Алталаштың баласының бас қосылса, төрдегі орын ұстаздыкі дейді. Сол сөзді шынайы сезіндік. Салтанатты шарада облыстағы білім саласының дамуына қосқан зор үлесі және жас ұрпақты сапалы білім, саналы тәрбие берудегі табыстар үшін 4 ұстаз облыс әкімінің құрмет грамотасымен, 1 мұғалім алғыс хатымен марапатталды. 4 педагог білім және ғылым министрлігінің Ыбырай Алтынсарин төсбелгісін кеудесіне тақты. Ұстаз деген ұлы есімді ардақты абыройлы алып жүруді өзімнің міндетім деп санаймын. Себебі ұстазды мамандықты бала күнімнен сүйіп қалап осы мамандықтың жолын қоладым. Шәкірттерім үшін ұлағатты ұстаз болғым келеді. Ал ұжымым үшін көшбасшы болғым келеді. Және осындай сәтті пайдалана отырып, өзіме сабақ берген, дәріс берген ұстаздарымды әлі күнге дейін басым деп құрметтеймін. Сый құрметке ие болғандар қатарында 2 мұғалім Қазақстан Республикасының білім беру ісінің құрметті қызметкері төсбелгісіне ие болды. 3 ұстаз облыстық үздік педагог атағын жеңіп алды. Қарасай ауданы Алмалыбақ ауылындағы орта мектеп гимназиясы үздік ауыл мектебі. Алакөл ауданы Үшарал нөмір 1-ші орта мектептің мұғалімі Ахметова Айгүл үздік сынып жетекшісі. Ал Жамбыл атындағы Ұзынағаш кәсіптік колледжі үздік кәсіптік білім беру ұйымы номинациясының жеңімпазы атанды. Бұл
әрине үлкен табан тірескен еңбектің, нәтижелі еңбектің арқасына келіп отыр. Үш жылдың көлемінде осы колледждің материалдық техникалық базасын ұстаздар қауымын биік дәрежеге көтеріп, осындай неге жеткіздік, нәтижеге жеткіздік. Ал ұстаздар ұлағатын сарапқа салатын облысымыздың жылдың үздік мұғалімі номинациясының жеңімпазы Асыл Қайырбекұлы болды. Ақсу ауданы Ғани Мұратбаев атындағы орта мектептің математика пәнінің мұғалімі. 8 жылдан бері ұстаздық жолында жүрген жас педагогқа облыс әкімі автокөлік кілтін табыстады. Жылдың үздік мұғалім байқауын жеңіп алғаным үшін өте қуаныштымын. Себебі 175 жыл толып жатқан Абай атамыз қазаққа сөзің өткің келсе не бай бол, не білімді бол, не батыр бол дейді. Мен бүгін ойлаймын. Бұл атақ мені оқушыларға, менің айтқан ақылымды, сөзімді өтігімдету үшін бұл бір себеп деп ойлаймын. Ұстаз қоғам айнасы, қолында құдіретті күш бар. Оқушы өмірде жақсы ұстазға кездессе, сол бақыт. Оның қоғамға келер пайдасы да зор дейді ардагер ұстаздар. Сондықтан да ұстазды ұлықтап мәртебесін көтерсек, келешегімізде кемел болары анық. Жазира Исаева, Жасұлан Шынкенже, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Талдықорғанда биыл жұмыспен қамтудың жол картасымен 6 мектеп жаңғыртылып жатыр. Оның үшеуі күрделі жөндеу болса, тағы үшеуіне абаттандыру жұмыстары жасалуда. Бұл шаруалардың орындалуы барысын бүгін облыс әкімінің орынбасары Рустам Әли тексеріп шықты. Қаладағы білім ошақтарын аралап, мерзім мен сапаға қатысты ескертулер жасады. Абай атындағы номер бірінші орта мектеп қаладағы ең үлкен білім ошақтарының бірі. Жаңа оқу жылы алдында күрделі жөндеу жұмыстары басталған. Демонтаж бен жарық желілерін ретке келтіру шаруасы бітіп тұрғанымен мердігерлер кестеден сәл кешігіп келеді. Негізгі себеп жұмысшы күшінің аздығы. Әкім орынбасары олқылықты ретке келтіріп ширақ қимылдауларын талап етті. 46 адамбыз уже. Қанша болу керек? 75 адам болу керек. 50%-ға жоқ қой. Қосылады, қосылады. Осы 1-3 күнде қосылса, осы аптаның аяғында қосылмаймыз. Келесі аптаның қай күні біз келеміз? Жұма күндеріне ма? Уже ол кезде біздің жаңағы вентиляция үшіктерде бәрі де уже қосылады полностью. Қазір просаның тесіктерін дайындап, олар жасап отыр. Мектеп 960 орынға лайықталған, екі ауысыммен 1700 оқушы білім алады. Пандемия жағдайына байланысты 700 балаға кезекші сыныптар жасақталған. Олар уақытша қаладағы номер 13 пен номер 18-ші мектептерде оқып жатыр. Оқу мекемесінің құрылысы келер жылдың ақпанында аяқталмақ. Биыл өткен айдағы номер 21-ші орта мектеп қазандығы табиғи газға қосылады. Күрделі жөндеумен бұл жұмыстар қатар атқарылуда. Жыл сайын қысқа маусымда білім ордасы 65 мың тонна сұйық отын тұтынатын. Сонда да ғимаратты жылыту біраз әбігер еді. Бұрын біз жаңағы сұйық отынмен жағатынбыз, оны үнемдейтінбіз, сондықтан кішкене жылу төмендеу болатын. Енді газ қосылғаннан кейін жылы болады деп ойлаймыз, өйткені газ бір тоқтаусыз жүргізіліп отырады. Ата-аналар ішінде, оқушылар ішінде мектебіміз жылы болады деген үміттеміз, қуаныштымыз. Күрделі жөндеуден өтіп жатқан нысан қарашада қолданысқа беріледі. 64-ші жылдан бері келе жатқан ғимарат толықтай жаңартылған. Жаңа кейіпке енетін мектеп 900 орындық. Ауылындағы мектеп те жаңартылуда. Шағын орталығымен қосқанда мұнда 200-ге жоқ бала тәрбиеленеді. Мектептің материалдық техникалық базасы да жаңартылған. Жаңа парта, компьютер, құрал жабдықтар әкелініп қойған. Әктеу сұрлау жұмыстары аяқталса, келер аптада орнатыла бастайды. Бұл мектепте жоспарға сай қарашада шәкірттер игілігіне беріледі. Нысандағы жұмыстар 95% аяқталды мектептің іші. Бізде қалғаны сыртта жұмыстарымыз қалды. Асфальт төсеу, жаңағы спорт площадкалар. Енді осыны алдағы 10 күннің ішінде аяқтаймыз деп отырмыз. Рустам Али номер 19-ші мектепке де ат басын бұрды. Мағжан Жұмабаев есімімен аталатын оқу ордасында да ауқымды жұмыстар жоспарланған. Аумағында волейбол, баскетбол алаңы мен үлкен стадион салынды. Көгалдар төселіп, автоматтандырылған жарық шамдары орнатылып жатыр. Мұндағы шаруа тиянақты. Әкім орынбасары мердігерлер жұмысын оң бағалады. Жалпы бұл бағытта бақылау ұдайы болатынын жеткізді. Камшат Мұхамеджан, Айдос Қалиев, Жетісу арнасы, Талдықорған.
Еріктілер өңір тұрғындарын мемлекеттік қызметтерді онлайн режимде алуға үйрете бастады. Игілікті іс республика бойынша алғаш болып Алматы облысында қолға алынып отыр. Бүгінде елдегі мемлекеттік қызметтердің 80%-ға жуығы электронды форматқа көшірілген. E-gov.kz порталы, жеделхат жіберу және өзіне өзі қызмет көрсету бұрыштары. Аталған қызмет түрлерін халыққа қызмет көрсету орталықтарына бармай-ақ алуға болады. Тілші тарқатсын. Қарадал аймағында еріктілерге арналған 2 күндік оқыту семинар өтті. Егоп жарысы жобасы аясында еріктілер облыс тұрғындарына мемлекеттік қызметтерді электронды форматта қалай алуға болатындағы тұрғысында оқыту түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Жалпы облыста 2100 ерікті бар. Бүгінде олардың 400-ден астамы халықтың цифрлық сауаттылығын арттыру үшін білімдерін жетілдіруде. Анықтамалар, құжаттар рәсімдеуге мемлекеттік органдарда, халыққа қызмет көрсету орталықтарында, яғни кезекте тұрмай, үйде немесе жұмыс орындарында керекті құжаттарын алуға соны үйрететін, яғни волонтерлар осы лагерде 2 күн бойы білікті мамандардан, яғни тәлім білім алатын болады. Бұл күні білім алып, халыққа қызмет көрсетуде алдына жан салмаған белсенді еріктілерін таландырылды. Шара аясында облыс әкімінің орынбасары Рустам Али цифрлық сауаттылық мемлекеттік қызметтерді алу кезінде уақыт пен қаржыны айтарлықтай үнемдеуге мүмкіндік беретінін баса айтты. Алайда халық электрондық және мобильді қосымшаларды кеңінен қолдануға дайын емес. Аталған мәселе облыстағы еріктілер көмегімен түзетілмек. Өздеріңізге белгілі президент тапсырма берген болатын, көрсетілетін мемлекеттік қызметтерді 90-95-100%-ға дейін электронды форматқа көшіру бойынша. Осы бойынша үкіметпен үлкен жұмыс жасалып жатыр. Ол жұмыс Алматы облысында да жасалып жатыр. Жаңа мемлекеттік көрсетілетін қызметтің 600-ден астамы республикада көрсетіліп жатса, соның 300-ден астамы Алматы облысында көрсетіледі. Оның 8-і ауылдық округтерде көрсетіледі. Басты мақсаты жаңа халықтың арасындағы, қоғамның арасындағы азаматтардың цифрлық сауаттандыруын көтеру, үйрету, көрсету. Жалпы қабылданып жатқан шаралар арқасында елімізде сұратылатын құжаттар саны орта есеппен 30%-ға қысқарған. Мемлекеттік қызмет көрсету мерзімі 3 есеге, яғни 31 күннен 10 күнге дейін қысқартылып отыр. Медет Жұмабай, Адел Ақжеркенова, Ерболат Антелов, Жетісу телеарнасы. Жағажай футболынан Жетісу өңірінің командасы Қазақстан чемпионатының күміс жүлдегері атанды. Ақжолтай хабарды алдыңғы хабарымызда айтқан болатынбыз. Республикалық жарыс Шымкентте өтті. Жерлестеріміз жуырда ғана елге оралып, қуанышымен бөлісті. Айта кетейік, аяқ допшыларымыз күміс медальмен бірге Еуропа лигасына жолдама алып отыр. Футболшылардың барлығы ойын түрлері бойынша облыстық мамандандырылған балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінің өкілдері. Ойын түрлері бойынша облыстық мамандандырған балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінің жағажай футболшылары Қапшағайда дайындалады. Қазір күні 20-дан аса адам осы спорт түрімен тұрақты айналысады. Жылдан жылға олардың шеберлігі артып келеді, тіпті Еуропа лигасындағы клубтармен бәсекеге түсуге қабілеті бар, дейді бапкерлер. Жетісулық жағажай футболшылар алтын медальға қол созым қалғанда сүрініпті. Олар Павлодар облысының Арман командасына 2 кездесуде жеңілген. Бірінші ойында есеп 4-2 болса, екіншісінде 6-4 нәтижесі тіркелген. Шешуші сәтте тәжірибенің аздығы жерлестеріміздің ел чемпионы атануына кедергісін тигізген. По игре ребята готовились в условиях карантина. Біз жарысқа карантин талаптарын қатаң сақтап, жақсы дайындалып бардық. Арман клубынан басқасының барлығын жеңдік. 13 рет Қазақстан чемпион атанған Павлодар командасымен терезесі тең өнер көрсеттік. Бізге тек шеберлік жетіспеді. Керекуліктер халықаралық турнирлерге жиі қатысады, сондықтан олардың тәжірибесі көп болды. Дегенмен келесі жолы есемізді қайтарамыз. Жағажай футболы ұзындығы 37, ені 28 метр болатын алаңда ойналады. Міндетті түрде шиыршық құм төселеді. Құмның қалыңдығы 40 сантиметрден кем болмауы тиіс. Алаңда әрбір команда құрамында 5 футболшы өнер көрсетеді, және олар жалаңаяқ доп тебеді. Бұл спорт түрі Жетісу өңірінде жас болса да жылдам дамып келеді. Талантты аяқ допшылары да бар. Солардың бірі Ернар Каденов. Шымкентте өткен Қазақстан біріншілігінде қарсыластар қақпасына 6 доп соққан. Оның болашағына мамандар үмітпен қарайды. Футболдық кішкене білім керек біріншіден, екіншіден физикалық дайындық керек, үшіншіден спорттық тәртіп керек. Осының үшеуі болса, барлығын жақсылап дайындауға болады. Мақсатымыз евроазиялық ойындар болады. Сояққа қатысамыз деген ой бар. Сосын келесі жылы Қазақстан чемпиондығын ұтып, осы біздің командадан 5-6 бала Қазақстан құрамына кірсе деген ой бар.
Облыстық спорт басқармасы тарапынан жағажай футболын дамыту жолында бірқатар жұмыстар жүзеге асқан. Әсіресе ізбасарларды дайындау ісіне ерекше көңіл бөлінген. Қазір күні өңірлік жастар құрамасы жасақталып отыр. Енді бұл спорттың түрін ары қаратай біз дамытып отырмыз. Жаңа Қапшағай қаласынан, жақын жердегі Іле ауданынан, Талдықорған қаласының спортшыларын жаңағы баулып дайындап, жасөспірім балаларды дайындап отырмыз. Қазір соған жаттықтырушылар қабылдап отырмыз жұмыстарға. Енді бұларды бұл спорт түрін ары қаратай жалғастырып, жаңағы енді біз енді командамыз биыл жүлделі екінші орын алғандықтан, біз енді Евролигаға жүлдем алғандықтан, біз енді ол жас спортшылар дайындауымыз керек. Өңірлік жағажай футболшылары ел біріншілігінде күміс жүлдегер атанғандықтан Европа лигасына жолдама алып отыр. Құрлықтық жарыс қараша айында Португалияда өтеді деп жоспарланған. Егер халықаралық турнир ұйымдастырылып оған қатысар болсақ, аянып қалмаспыз дейді жетісулық жігіттер. Жарқын Нұрланұлы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы, Қапшағай қаласынан. Қадірменді көрермен, бүгінге осы дүйсенбі, амандықта саулықта қауышамыз.